Сәлем достар, каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен бірге ұлу жылындағы шаяндарға арналған жұлдыз жорамалмен танысатын боламыз. 2024 жыл шаяндар үшін мүмкіндіктер уақыты. Жеке кәсіп, жұмыс немесе шығармашылықпен айналысуға сан түрлі мүмкіндік туады. Ірі инвестициялар салу мен көлемді сатып алуларды іске асыру уақыты да дәл биыл сәтті болмақ. Наурыз-сәуір айларында күтпеген өзгерістер болуы ықтимал. О баста сіз сәтсіздік деп санаған өзгерістер жыл соңында мүмкіндік екенін түсінесіз. 2024 жылы отбасылық қатынаста жағымды жаңалықтар көп болмақ. Үйлену, тұрмысқа шығу немесе өмірге сәбидің келуіне куә боласыз. Жұмыстағы мансаптық өсу жылдың екінші жартысында басталады. Сол себепті сіз жыл басындағы қажырлы еңбектің жемісін жылдың екінші жартысында жей бастайсыз. Бастысы, мүмкіндіктер жылында мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. 2024 жылы сіздің отбасылық өміріңіз өте жақсы болатынын және өзіңізді өте бақытты сезінетініңізді болжайды. Сіздің отбасыңыз бен үйіңізде үйлесімділік пен бақыт көп болады. Сонымен қатар, осы жыл ішінде шаян белгісіндегілер үйді көшіруге немесе үлкенірек және кеңірек үй сатып алуға ниет болады. Қаңтар-мамыр айларында шаяндар өз жоспарларын белсенді түрде жүзеге асырып, өзіне деген сенімділікке ие болады. Жаңа идеялар мен армандар энергияны алға қойған мақсаттарға бағыттайды. Жұмыста және кәсіпте жаңа бағыттар мен тәсілдерді қолданып көруге кеңес береді. Сәуір мен мамыр қарым-қатынасқа, достыққа және бірлескен іс-шараларға қолайлы уақыт. Жылдың екінші жартысы қазірдің өзінде басталған жұмыстар мен жобаларды аяқтап, жалғастыру үшін қолайлы болады. Қазан мен қараша қарым-қатынасқа оң өзгерістер әкеліп, жаңа махаббат әкеледі. 2024 жылы шаяндар үшін қаржылық өсу бастамасын өз қолдарына алуға мәжбүр болады. Шетелден пайда түсуі әбден мүмкін, бірақ ол үшін өзіңізді дәлелдеу керек. 2024 жылы үлкен шығындар үшін қолайлы. Бұл жылжымайтын мүлік, автокөлік немесе дайын бизнес болуы мүмкін. Бірақ сіз өз бюджетіңізді ақылмен басқаруыңыз керек және қаржылық резервке ие болуыңыз керек. Сондықтан, табыс көзіңізді жоғалтпау үшін импульстарыңызды тежеуге тырысыңыз. Жылдың алғашқы 2 айында денсаулығыңызға абай болыңыз. Қолайлы мүмкіндіктер туып жатса, емделу орындарына барудан бас тартпағаныңыз жөн. Міне достар, сіздерге берер ақпаратым осымен тамам. Егер менің ақпаратым сіздерге пайдалы болып жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий бөлімінде өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Қалған жұлдыз белгілері бойынша келесі видеомнан күтіңіздер. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет.